Ақтөбеде ауызсу тапшылығынан үш ауыл енді Қазақстан картасынан алынатын болады. Осы күнге дейін жақын елді мекендерден тіршілік нәрін тасып ішіп отырған бұл ауыл тұрғындары енді аудан орталықтарына көшерілмек. Әйтеке би ауданының Бөгеткөл және Тасқожа елді мекендері және Байғанин ауданының Қазақстан ауылы болашағы жоқ ауылдар санатында. Әр ауылда 50 шақты ауданнан қалғандықтан оларды аудан орталықтарына үймен қамтамасыз етіп көшіру көзделіп отыр. Осы мақсатқа жергілікті әкімдіктерден қаражат қарастырылған. Ал ауызсу мәселесі шешілмеген Ырғыз ауданының Нұра мен Мамыр ауылдарына республикалық қазынадан қаражат бөлінуге тиіс. Әзірге олардың жобалық құжаттары қаралу үстінде. Облыста 400-ге жоқ елді мекеннің тең жартысы құдықтар мен ұңғымалардан су ішіп отыр. Біз Ақтөбе облысынан 37% жоба сол Астанаға жібердік. Қандай строительство и реконструкция водопроводных сетей. Вот. Жалпы 11 миллиард теңгеге.